Қараңыздар, мына универсальный грунт, кәдімгі Террафорте. Террафортеға да заказ берсеңіздер болады, қыздар. Бұның ішінде, қараңыздар, песогы да бар, барлық керекті гүлге қоспалар бар. Бұның құрамында перлиті де бар. Міне, оны универсальный топырақ. Универсальный топыраққа, міне, қараңыздар, мынау Агробальт профессиональный торф. Үнемі айтып жатамын, иә. Қараңыздар, суды ұстамайды бойында, міне, өте рыхлый. Қанша қысып жатсаң да, міне, қараңыздар, жазылып кетеді. Міне, универсальный топырақ алдым, міне, 10 литрлік универсальный топырақ және мына жерде 5 литр, 10 литр Агробальт және менің, мына, жасаған, қараңыз, дайын қоспаларым. Міне, дәл осындай мынандай бір пакетте заказ берсеңіздер болады, қыздар. Мына кәдімгі ашасыздар да, менің дайындаған қоспаларымды, міне, осылай салып, қараңыздар, қаншама. Осыны араластырасыздар да, міне, өте керемет топырақ болып шығады. Міне, көрдіңіздер ме? Міне, осы составты отырғызып, гүлдеріңізді отырғыза берсеңіздер болады. Сіздерге жалпы өте ыңғайлы варианттарды іздеп жатырмын, қыздар. Почтадан салмағына көп кетіп жатады, мысалы, осылай дайын топырақты алса.